место отдыха киевлян, Труханов остров, назван так, возможно, потому что там находилась летняя резиденция хана Тугаркана. Вот. И название острова Труханов вы ощущаете как составляющую хан. Где-то есть упоминание в летописи, что там была летняя резиденция или какая-то, когда он прибывал, скажем, на какое-то время сюда, Киеву, там вести переговоры, он останавливался по ту сторону. Вот. Город был здесь, там было поле, там уже начиналось вот, Черниговское княжество. Қыпшақтар, украиндар, бізді полцер деген, олар өздерін қыпшақтар деген. Олар 11-ші ғасырдың басында Киевтің жанында тұрды. Алтай мен Дунайдың арасы Дешті қыпшақ деп аталған. Ал Дешті қыпшақтың ең жоғарғы шекарасы Киевтің жаны одан да жары жоғары кетеді. Қазір біздің тұрған қаламыз Киев қаласы, Украинаның қазіргі астанасы. Менің артымда тұрған Днепрдің бойында жатқан Труханов деген арал. Оны мен неге айтып отырмын сіздерге? Труханов аралында біздің бабаларымызда тұрған кезінде келген. Бұл арал өте қасиетті арал деп аталады Киевский Русьтің адамдарына. Мұнда бұлардың князьдері тұрған, олардың ордасы болған, шет елден келген адамды қабылдайтын резиденциялар болған. Сонымен қатар Тугарханның қызы крещениеден кейін Елена деп аталды. Ол Святополкқа тұрмысқа шыққан, Святопол Киевтің сол уақыттағы князі. Еленаның да үйі осы аралда болу мүмкін. Тарихшылардың айтуы бойынша бұл арада Еленаның резиденциясы болған дейді. Оған оның әкесі Тугарханда келген кезінде араласқан. Святополк Киевтің үлкен князі, оның қолында барлық мүмкіншілік болды ол кезінде. Еленаны алған уақытында атасына үлкен көп жерді сыйға тартқан. Киевтің айналасын. Одан кейін ертең біз барамыз мынау Сквиры деген жер, Белый церковь деген жер.